Не болды, Айка, сонша? Төрт-ақ жасқа барамыз. Шли рөл ойнамайтын шығар ол. Ерке мен Райым да бақытты болып жүр ғой, ешнәрсе дей алмай. Блядь, Райым, жұмыс істеу керек еді. Хабарласам, иә? Жұмыс істейік та. Жата беріп берекеміз қашып кетті ғой. Өсейік, өнейік, бала шағамыздың қызығын көрейік. Ойбай, әумин, көке. Неғып өзіңе өзің тілек айтып кеттің? Жоқ, Райым, шынымен жұмыс істейік. Динозаврмен құрдаспыз ғой. Уақыт өтіп бара жатыр. Е, не болды? Иттен қашқандай қашып келіп жатсың ғой, сен жайырақ қашсай. Ебать, жігіттер, менттен қашып келіп жатырмын. Қашып үлгердің ба? Жоқ, шынымен, жігіттер, менттен қашып келіп жатырмын. Анараский запрет қойып тастапты, айтпайсыңдар ма? Енді? Прямо жаңа Анараский көшеде шегіп келе жатсам, қасыма полиция келіп тоқтап, оформление толтырамыз дейді, 15 мың теңгеге. А? Оформление! Е, дүбәрә, оформить дейді ондайды. Ментке ұсталып көрмеген бәле? Е, қаяқтан білейін, ағылшынша оқымағанмын ғой мен. Ағылшын не қатысы бар оған? Они засунут мертвую телку прямо в тебя. Я вся в долгах. Да ладно. Просто поступи так, как поступает половина американцев. Объяви себя банкротом. Это несколько... Не бәле, свет өшіп қалды ме? Қалай, қалай? Алло, ассалаумағалейкум, қалайсыңдар? Халыққа қызмет көрсету орталығы ма? Иә, тыңдап тұрмын. Сендерде бір жақсы бір электриктің номері бар ма? Болса жіберіңдерші ватсаппен контактқа. Біз онда қызмет көрсете алмаймыз. Онда неғып звондап тұрсыңдар маған? Кешіріңіз, сіз ғой звондап тұрған. А, мен ба звондап тұрған? Е, өзім біле ме? Звондамаңдар онда маған. Давай. Аза, свет өшіп қалған сияқты ғой. Жігіттер, лето қалып кетті. Тағы да ма? Е, өзіңе сабаққа бармайсың, мұғалімдермен ерегісесің. Қазір біліп тұрмын ғой, сен 100% қазір мен ақша сұрайсың ғой, иә? Бермеймін саған ақша, тасса жоқ саған. Е, не болды бірден жын кіріп кеткен еші құсап? Біреу сенен ақша сұрап жатыр ма? Былтыр берген 2000 теңгені міндет қылып өлтіретін болдың ғой. Бермесең бермей-ақ қойшы. Өзім реттеймін сабағын, бутылка өткізсем де. Сен бермесең берме, алтындай бауырым бар, Дони деген, сол береді. Е, Шарамика, мың ғой мен, Шарамика. Е, біз квартирада тұрамыз, білесің ғой. Оның немесі бар, светі бар, суы бар, жағдайым жоқ қой, білесің ғой. Папам оның үстіне күнде ішеді. Бірақ онша-мұнша адам күніге іше бермейді ғой, иә. Соның бутылкалары бар болмаса, өткізейін десем. Сол менің көмегім. Қалай? Мақтанатын нәрсе емес қой ол. Жартастар. Е, болды онда, мен сыртта бір екі шаруаларым бар. Жылжиын. Жақсы, жігіттер. Қыз да сен шаруаң. Сен мына бутылкаларын өткізсей. Жаралы жан едім, таптым ау сені. Айка, келесі әнді жалғыз өзіңе арнаймын. Айдай сұлу мен болайын тең сен, жауқазындай жанарыңнан бақыт көруші едім. Сенің мекен жайыңа асығып келуші едім, жаным. Болашақ келіншегім, сөзіңе жұбанам, бақыттан жылаған еркесі бір әкенің, үмітісің бір ананың, барыңа қуанам, жаныма шын адалым ай. Тәңірден сұраған әлем сұлу жаным, сенің күлкің секілді, бірге жүрсек бір ғасырда бір күн секілді, сен періште болуың да мүмкін секілді. Махаббатым, біздің сезім тарихта жоқ сезім секілді, осы күндер ең бақытты кезім секілді, өмір деген сенің мөлдір көзің секілді. Махаббатым. О. Братан, артық мынау, кете берейінші, әлі ақша табуым керекпін. Ей, қойып тастайсыңдар дедім ба, қойып тастайсыңдар, короче. Кешке дейін дайын болатын болсын мына жерге. Короче, 150 мыңнан қоясыңдар. Сен, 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 түсіндің бе? Немене бөле, ашсың ба? Ашпын ғой. Жоқ, достым ғой. Көті қышы. Тем более 150 мың деген бұлардың оқу ақысы ғой. 5000 теңге жетеді бұларға. Бұларға жанымыз ашымағанда кімге жанымыз ашиды? Қазақтың баласы емес па? Так, болды, осы. Не болды, аға? Тесіліп ұзақ қарадыңыз ғой кәдімгі әруақ көргендей. Или маған деген сезіміңіз бар ма? Сен, бала, үйленесің ба или осылай шай құйып жүре бермекшісің ба? Ой, үйленеміз ғой, іздеп жүрік қой жақсысын, жолықпай жүр да просто. Жүдә болмай баратса, бір жеңіл жүрісті екі үшеуін ала саламын да. Жүдә қатын болмай баратса, бизнес қылып массаж ашып жібере саламыз, ақша кіріп тұрады үйге. Таңдап жатырық қой, іздеп жатырық қой. Таңдаған тазға жолығады деп, бір одноразка шегетін бір тақыр бас біреуді әкеліп тұр ма? Мен сияқты қастылуды ал. Ой, өткенде сөйлестім ғой жеңгеммен, шынын айтты ғой маған. Негізі сізге амал жоқ тиген екен ғой. Сіздің түріңіз вообще адам қызығатын түр емес қой негізі. Не түр мынау? И то сіз қорқасыз ғой жеңгемнен, мойындасаңызшы. Ей, көттің қысшы, қалай қалай сөйлеп жатырсың? Әттең шалдың баласысың да, әйтпесе жағың жетіге қаратып жіберетін едім. Мен жеңгеңнен қорықпаймын, жеңгеңді просто сыйлаймын. Арыстанның жалпы жаратылысы, ол әйелінен қорқады. Сен әйеліңнен қорықсаң, сен өйткені арыстансың. Ау! Айбой, көке, сіз кәдімгі арыстан емес, кәдімгі бұзауға ұқсап кеттіңіз ғой. Немене бәле мынау? Не деп оттап кеттіңдер? Тот басқан күрішке ұқсап шайларыңды ішіңдер. Мына жеңге, сіз вообще мысал келтірмей ақ қойыңызшы. Немене бәле, қандай қандай мысал мынау? Или вообще мен неғып шай құйып отырмын? Құймайсыз ба сіз? Білмеймін ғой. Азаннан бері белсенді болып, текеге ұқсап асхананы бермей жүрсің ғой. В общем, қоймаймын десеңізші, иә, мысал келтіруді. Неғып мына жерді зоопарк қылып жібердіңіз сіз? Шай ішейік те адам ұқсап. Алло. Алло, ассалаумағалейкум. Жемістің жақсы ағашынан, жиенің жақсы нағашынан деген қалай, нағашы, жағдайың Жиен, жақсы ма, аман сөзді есен бөліп ба? тұршы, ақша жоқ менде. Сол нағашы, летаға қалып кеткен ғой сабақтан. Соған 5-10 мың теңгедей керек болып тұр еді, нағашы. Ой, білесің ғой, қазір райондамыз. Е, жұмыс жоқ, е, қатын жоқ, е, ақша жоқ. Бутылка темір өткізіп күн көріп жүрік қой қазір біз. А, бопты, мақұл, нағашы. Давай. Е, че там? Кіммен сөйлесіп жатырсың, блютузбен? Холодильникпен. Телефонмен сөйлесіп жатырмын ғой, көріп тұрсыз ғой. Бека ғой, жиен. А, ана қаладағы Бека ма? Жиен? Соның қасына барып бір қалаға жұмыс істемейсің ба? Е, бармаймын оның қасына, желание жоқ. Кішкентай бала ғой, түлкінің құйрығы ұқсап. Не істеймін оның артынан? Барасың. Бармаймын. Е, нан соғар, барасың. Бармаймын. Барасың. Бармаймын. Не істедіңдер, ақша? Болмай жатыр, братан. Алло. Алло, жиен, е, жаңа көңіліңе алып қалмадың ба? Жаңа ашуланып тұрғаным ғой просто. Не қылдың жаңа? Ракета ма бір бәле деп жатыр едің ғой? Жаптың ба соны? Жоқ, нағашы, лета ғой. Қазір жабылады. Е, жиен, сол қалаға келіп жатырмын. Болды онда, нағашы, давай. Е, тұра тұр, давай болғанда. Мен че-то Шымкент сәл ұмытайын деппін ше. Күтіп ал, құдай қаласа бір сағатта болып қаламын. Болды, нағашы, келген соң звонда. Қалай болмай жатыр? Братан, өтініш, айып етпеші, братан, кешірші. Тұршы, тұршы, братан. Айып етпеші, қателігім, братан.